Бұл адамзат тарихындағы жасыл экономиканың дамуына арналған. Жанданатын энергетика мен алдыңғы қатарлы технологиялар жетістіктеріне куә болатын көрме. Экспо 32-ші күн. Тропиктер мен теңіздер арасындағы ғажайып табиғат әлемі. Бұл Кариб елдері, шағын ғана аралдардан тұратын мемлекеттер, ғылыми жаңалықтармен бөліспесе де, жасыл технологияларды игеріп жатқан тәжірибелермен бөлісуге келіпті. Экспода олар бір ортақ мақсатқа, өңірдің табиғат мұрасын сақтауға бір кісідей жұмылған. Соңғы жылдары олар күн сәулесі мен теңіз желін тұрақты энергия көзі ретінде пайдаланып жүр. Геотермалды энергетика біршама жаңа бағыт деуге болады. Жанартау атқылайтын өңірлер жер энергиясында игеріп жүр. Ал экотуризм мұндай экзотикалық елдер экономикасының негізі. Мысалы, Суринам елін алайық. Бұл оңтүстік Американың солтүстігіндегі шағын ғана мемлекет. Жерінің 93% тропикалық орман. Олардың ең үлкен күн паркінде 16 мың панель жұмыс істеп, 5 мегаватт энергия өндіреді. Бізде жасыл энергияның негізгі көзі су. Сондықтан су энергетикасын дамыту үшін жасанды көл жасап жатырмыз. Біздің елімізде геотермалды энергия, шағын күн және жел парктерде қарқынды түрде дамып келеді. Белиз Кариб теңізін жағалай қонған Орталық Америкадағы мемлекет. Бұл ел 15 жылдан бері энергияны гидроресурстардың арқасында өндіріп жатыр. Биогаз өндіру, күн энергетикасы мен қоқыс өндеу орнықты экономикаға қадам жасаудағы жаңа бағыт. Бұл оларға өзге елдерден мұнай импортын азайтуға мүмкіндік береді. Белизде судың үлкен қоры бар, сондықтан біз су энергиясын сондай-ақ биогазды зерттеп дамытып жатырмыз. Біршама жаңа сектор – күн энергетикасы. Экспоға қатысып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Қазақстанға бізді шақырған үшін Кариб теңізі елдерінің атынан алғыс айтамыз. Мұнда біз мәдениетімізді таныстырып, ынтымақтасты құруға асықпыз. Экспо аумағындағы ғылыми зертханада доп ойнай жүріп энергия алуға болады. Келушілер допты ұяшыққа сала отырып, бал жинайды. Осы сәтте ойыншықтың ортасына орнатылған микрогенератор энергия өндіріп оны жинақтайды. Футбол добының толық заряды 3 сағатқа жетеді. Ол телефонды қуаттауға немесе шағын тұрмыстық құралдарды қосуға жеткілікті. Қазіргі кезде, мысалы, әлемнің 5 адамның біреуі энергияға қол жетімсіз болып табылады. Мысалы, бұл доптар қазіргі кезде Африка, Индия елдерінің балаларымен өте кең қолдануда. Олар, мысалы, күні бойы доп соғып орады да, мысалы, футбол ойнайды да, кешке келгенде өздерінің сабақтарын оқиды, яғни тағы да бұл доптың 3 сағат ойнауы, мысалы, бір телефонды қуаттауға жетеді. Ең қызығы, жоба стартап ретінде қолға алынып, оны жүзеге асыруға ақша интернет арқылы жиналған. Гарвардтың жас түлегінің энергетикалық добы осылайша кең қолдау тапты. Бұл балаға үлкен үлгі өнеге болары сөзсіз. Олар энергия өндіріп, оны өз игілігіне қолдануға болатынын түсінеді. Сокетбол барлық әлем үшін тұрмысы төмен елдердегі энергияға қол жетімділік мәселесін шешуді басты мақсат етіп қойған әлеуметтік жобаға айналды. Қазір мұндай доптар Мексика мен Африка елдеріндегі бір қатар үйге жарық беріп тұр. Астана Экспоға алғаш рет Ұлы Отан соғысының ардагерлері келді. Еліміз үшін осындай маңызды іс-шараны тамашалау үшін Жамбыл облысынан 30-ға тарта ата мен әже арнайы жолға шыққан. Олардың сапарын жергілікті ардагерлер кеңесі ұйымдастырған. Қариялардың ең жасы 70-те, ең қарты 93 жасқа келген. Керімқұл Қосақов пен Әлхан Қожамқұлов соғыс және тыл ардагерлері. Жолдың ұзақтығына қарамастан олар көрмеге келуге бірден келісімін берген екен. Ақсақалдардың пайымынша, Экспо барлық қазақстандық мақтан тұтуы тиіс аса ауқымды шара. Бізге барлығы дұрыс. Барлық жасалған нәрсе өте керемет жасалған. Бұл не деген техника, не деген күш деп таңғалып отырмын. Қазақстанның павильоны ұнады. Бұл деген қазақ халқы үшін, бұл деген бір болмаған жағдай. Қазақ халқын сол павильонның өзі дүние жүзіне қазақ халқының істеп жатқан еңбегі көрсетіп тұр сонда.